Жұмыс істейсіз бе? Я қаржыгермін. Ал әйеліңіз жұмыс істей ме? Жоқ, жұмыс істемейді үйде. Үйіңізде таңғы асты кім дайындайды? Әйелім дайындайды. Мен. Таңертең нешеде тұрасыз? Ерте тұрам. Я, негізі ерте тұрады. Балаларды ұйқысынан оятып, бет қолдарын жуып, сөмкелеріне кітап дәптерлерін салып, мектепке апарады дегендей. Мектептен балаларды кім алып келеді? Мен әкелем. Әрине әйелім алып келеді. Кешке үйге келгенде не істейсіз? Кешкісін мен негіз демалам. Оны-мұны теледидар қарайым. Негіз шынын айтсам, мен жұмыстан қатты шаршап келем. Ал әйеліңіз кешке не істейді? Әйелім кешкісін ас дайындайды. Біздерді тамақтандырады. Ыдыс аяқ жуады, балалардың үй тапсырмаларына көмектеседі, бала емізеді, ұйықтатады, кір жуады. Кір жуады дейсіз бе? Ал сіз өзіңіздің киіміңіз дайындап көрдіңіз бе? Жоқ, ол мен әйелім айналысады. Неге? Өйткен ол жұмыс істемейді ғой, үйде. Елімізде миллиондаған әйел таң атқаннан кеш батқанға дейін дәл осылай бел жазбай жұмыс жасайды. Бірақ олардың ісі көрінбейді. Өйткені олар жұмыс істемейді.